Баршаңызға сәлем. Бүгін мен Гүлнұр сіздермен өте жеңіл майсөк рецептісімен бөлісетін боламын. Ол үшін бізге таза ыдысымызға сүтімізді құйып, жылытып аламыз. Жылыған сүтіміздің үстіне қантымызды салып, жақсылап араластырып аламыз. Одан кейін оның үстіне тұзымызды салып, тағы да араластырып аламыз. Осы уақыт аралығында біздің сүтіміз қайнауға жақын. Алдын ала дайындалып алған сары майымызды салып, сүтке ерітіп аламыз. Толық еріген майымыздың үстіне сары мейіз және қара мейізімізді салып, тағы да араластырып аламыз. Сүтіміз қайнауға жақын қалғанда, жақсылап 4-5 мәрте жуылған тарымызды салып, қайнаған сүттің үстінде бұқтырып аламыз. Көп қайнатпаймыз, себебі тарымыз езіліп кетуі мүмкін. Осылай араластырып, бір бұрқ еткізіп, қақпағын жауып, жарты сағат уақытқа қалдырамыз. Міне, біздің майсөгіміз дайын. Қасығымыздың көмегімен араластырып, қалаған әсемдеуіңіз бойынша кез келген ыдысыңызға салып, қонағыңызға ұсынсаңыз болады. Ас болсын.